Жақында ғана алапат орман өртімен күрескен Түркияда тағы бір табиғи апат. Елдің бірнеше аймағында нөсер жауынның арты селге ұласып, елді мекендер су астында қалды. Жүздеген адам қауіпсіз аймаққа көшірілді. Үсті-түссіз кеткендер де бар. Толығырақ осы елдегі тілшіміз Айдос Әшімұлынан білсек. Айдос, жағдай тұрақталды ма? Қайырлы күн, Нұргүл. Жағдай әлі тұрақталған жоқ. Елдің солтүстігінде нөсер жаңбыр әлі де тыйылмай тұр. Кеше түнде Анкара-Кастамону тасжолының бір бөлігі опырылып қалды. Сондай-ақ лай көшкіні болуы мүмкін деген қауіппен таулы аймақтағы бірнеше тас жол көліктер үшін жабылды. 118 ауылмен жол қатынасы үзілген. Қазір құтқарушылар сел басқан аймақтарда күні-түні жұмыс істеп жатыр. Олайын олдуу екі андан итибарен. Соңғы 24 сағатта бірнеше аймақта бір айлық жаңбыр мөлшері жауды. Синоптиктер жауын әзірге басылмайды деп отыр. Апаттың алдын алу үшін жасалған жұмыстардың арқасында тұрғындар дер кезінде қауіпсіз жерге көшірілді. Әзірге 22 жастағы бір адам жоғалғандар қатарында. Құтқарушылар оны іздестіріп жатыр. Бұдан бөлек сел ортасында қалған 130 адамды құтқардық. Сел ортасында қалған адамдар әлі де арнайы көліктермен және тікұшақтармен құтқарылып жатыр. Соңғы ақпаратқа сай Болу қаласының маңында екі көпірді су шайған. Көптеген тұрғын үйлер мен егіс алқаптары да су астында қалды. Мамандар тұрғындарды сапарға шықпауға және де таулы аймақтарда мейлінше сақ болуға шақырып отыр. Ал Стамбул, Анкара, Анталия сияқты Түркияның ірі қалаларында күн ашық, сел қаупі жоқ.